Өңірдегі төтенше жағдайлар департаменті жаңа 31 автокөлікпен толықты. Осылайша облыстық гарнизондағы техникалар 90%-ға жаңарды. Отандық өнімдер лизинг бойынша сатып алынған. Техникалардың кілтін өрт сөндіру бөлімдері басшыларына табыстаған төтенше жағдайлар министрі аймақтардың дамуына байланысты азаматтық қорғаныс саласы да өркендеу керек екенін атап өтті. Қазір біз білетіндей аймақтар және де қалалар өсіп жатыр. Сол себептен біздің азаматтық қорғау саласы да даму керек, техника жаңа болу керек. Заманауи техника енді беріліп тұр. Ол бірінші айтатын, бұл техниканың бәрі Маңғыстау облысының әкімшілігі лизингке алып отыр. Бұл техниканың бәрі енді осы Маңғыстау облысы алғаш ретте осындай көп техника беріліп отыр. Өте ол біздің салада көрсеткіштерімізді жоғарылатады деп сенімдімін. Техникалардың ішінде автоцистерналар, кинологиялық қызмет, су тасу, авариялық құтқару көліктері бар. Енді оларды Ақтау мен Жаңаөзен қаласы, Мұнайлы ауданы және Жетібай ауылында орналасқан өрт сөндіру бөлімдері қолданады. Құтқару техникалары оқыс оқиға кезінде тұрғындардың өмірін сақтап, тілсіз жауды жоюға мүмкіндік бермек. Бұл арнайы техника сатып алынғанда тиісті уақытылы төтенше жағдайды жою мүмкіндік береді, және адам өмірін сақтауға толықтай мүмкіншілік болады. Бұл арнайы техника сатып алу үшін жергілікті бюджеттен 3 миллиард 400 миллион теңге астам қаражат қарастырылған болатын. Бұл 31 техниканың арасында осы төтенше жағдай департаментінің арнайы техникамен қамтамасыз етілу 90%-ға жеткізілді. Сонымен қатар Ақтау мен Ақшықырда, Батыр елді мекенінде өрт сөндіру депосын салу жоспарланған. Құрылыс жұмыстарын 2025 жылға дейін аяқтау көзделген. Айта кетейік, облыс бойынша төтенше жағдайлар департаментінде 800-ден астам маман бар. Жыл соңына дейін 32 жеке құрам тапшылығы жойылуға тиіс.